Армысыздар, 24 кезет арнасында Астана бағдарламасы. Бас қаламыздың тыныс тіршілігі әр аптаның 5 күні 5 минут назарларыңызда. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан тамашалайтындарыңыз. Зейнетақы мен әлеуметтік қолдауға бағытталған жәрдемақылар өсті. Сарыарқа ауданы жаңа ғимаратқа қоныс тепті. Осы және өзге де ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Өткен жыл өкпелетпеді. Астана тұрғындары үшін берекелі жыл болды деуге толық негіз бар. Зейнеткерлердің зейнетақысы 9% ұлғайды. 63 мың қала тұрғыны түрлі дәрежедегі әлеуметтік көмекке ие болды. Мүмкіндігі шектеулі жандардың бірінші тобы 25378 теңге, екінші топтағылар 19780 теңге, үшінші топ 13800 теңге жәрдемақы алған. Тұрғын үй мәселелері бойынша 1913 отбасының ұйымы оңтайлы шешілген. Биылғы жылда тұрғындар үшін олжалы жыл боларына сенім мол. Қариялардың зейнетақысы 9% ұлғайды. Жәрдемақылар да өсіп, әлеуметтік көмек мұқтаж жандарды жебейтін болады. Астанада Сарыарқа ауданы әкімдігі жаңа ғимаратқа қоныс тепті. 320 мың халқы бар аудан елордамыздың тарихи маңызды бөлігі. Сарыарқа ауданының жаңа әкімдігі астыңғы және техникалық қабаттары бар 5 қабатты әкімшілік ғимарат. Жалпы ауданы 6853.6 шаршы метр. Мұнда аудан әкімі аппаратынан басқа бірнеше қалалық басқарма мен қызметтер көшіріледі. Ғимарат әкімшілік бөлмелерге қойылатын стандарттар мен талаптарға сәйкес салынған. 5 маслихат залы бар. Соның ішінде біреуі 28 орындық және төртеуі 180 орында. Заманауи ауа баптағыш және желдету жүйелерімен жабдықталған. 108 адамға арналған тамақтану орны, 37 көлік сиятын тұрақ және 8 машиналық ішкі паркинг бар. ...2017 жылға дейін Астана аумағының 40%-ға жуығы орман тоғайға айналады. Астана Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесін өткізу уақыты жақындаған сайын, елорда экологиялық қалаға айналып, жас көшеттерді көптеп отырғызып жатыр. Қалада 7 магистраль болса, көшеттер солардың арасына, Есіл өзенінің арнасына дейін отырғызылады. Бұл елорданы экологиялық әрі жайлы қалаға айналдырмақ. Қазіргі уақытта 14 мың гектар жерге жас көшеттер отырғызылған. Бұл көрсеткіш 32 мың гектарға жеткізілді. Ал барлық құрамдас бөліктер кіретін аумақ 38 мың гектарды құрайды. Нәтижесінде 35-тен астамын жердің 40%-ға жуығын табиғи парктер, орман тоғайлар алатын болады. Жас көшеттер отырғызу және орман тоғайлар жасау Астана қаласы бас жоспарын дамыту мен түзетудің басты үрдісі. Елордалық жолаушылар көлігі тәулік ішінде 700 мың адамды тасымалдайды. Қалада барлығы 8 автопарк, 941 автобус бар. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасынан хабарлағандай, 2017 жылға дейін автобуспен қатынайтын жолаушылар санын 1 миллион 200 мыңға жеткізу жоспарда бар. Яғни 2 есе артпақ. Осыған дейінгі бағдарламаларымызды мәлімдегенімізде, биыл Астана газбен жүретін жаңа 350 автобус сатып алынады. Олар мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға бейімделетін болады. 350 автобустың 20%-ы 18 метрлік ұзын автобустар. Айтпақшы, мұнымен қоса Астанада 2016 жылы БРТ арнайы салынған жолдармен жылдам жүретін бағыттық автобустар жобасының бірінші желісі жүзеге асырылады. Астана қаласында 9 автобус жолаушылар тасымалдайтын кәсіпорын бар. Ол кәсіпорындармен қала бойынша 51 маршрут бағытта қызмет көрсетіледі. 900-ден астам автобус көлігімен және 18 такси мекемелері бар, 700-ден астам көлік. Сол көліктердің жүргізушілерінің жолда жүру ережесін болдырмау үшін, олармен жол көлік апаттарын болдырмау үшін осындай жыл бойы әкімшілік полициямен рейдтік шаралар жүргізіледі. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Айтар ақпаратыңыз, бөлісер жаңалығыңыз болса редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Эфирде амандықпен жүздескенше.